100 жылдан кейін қазақтардың есімі жоқ болады. Неге деген сұраққа дәл қазір жауап беруге тырысамын. Соңғы кезде сәнге айналып кеткен қазақтардың есімі Амина, Аиша, Милана, Мия, Абдуллах, Абдухамид, Алия, Ибрахим, Муса, Санди, Сабина. Тіпті өзімнің Лаура есімім қазақтардың есімі емес. Әр халықтың өзінің есімдері бар, және ол халықтың атын атағанда бірден дәстүрі және түр әлпеті есіне түседі. Эмма, София, немістер, Жерард, Жан-Мари, Франция, Альберто, Матео, Италия, Райхон, Севара, өзбектер есіне түседі. Ал біздің есімімізді атағанда не дәстүр, не тіл, не түр әлпетіміз көз алдымызға елестету өте қиын. Мысалы, дүние жүзіне танымал фильм «Аватар»ды Майя тайпасына қарап шығарған, және олар табиғатқа біз сияқты жақын, және олардың да есімдері ерекше. Мысал ретінде, олардың планетасы Пандора, олардың ағашы Ива, ол кейіпкердің есімі Нейтери, және өзінше үндестік бар, өзінше мыңдаған жылдар бойы тарихы бар тайпадан алып, дүние жүзіне танымал фильм шығарып отыр. Ал біз өзіміздің үніміз ү үндестіктен айырылып жатырмыз. Біз қазақтар есімді ырымдап қоямыз. Айтуған да бала туылса есімі Айтуған, Айшуақ, айдың шуағында жарқырап жүрсің деп. Алпамыс деген есім ол дәу, дүкей, зор деген мағынаны білдіреді. Айқын деген ол нақты, белгілі, әйгілі деген мағынаны білдіреді. Жат елге жармаса бермей, еліктеушілікті тоқтатып, өзіміздің әдемі есімдер Гауһар, Маржан, Мөлдір, Гүлмира, Айгүл, Қанат, Берік, Серік, Бейбіт, Бәйшешек, Айтуған, Жауқазым деген есімдерді ұмытпайық. Тіпті өзіміздің есімімізді бұрмалап қояды. Мөлдірді Мөлдір, Сәндіні Сәнди, Бейбітті Бейбут, Өмірбайды Өмірбай деп айтқан кезде бұл еліктеушілік емес пе? Сен елестетіп көрші, шетелден келген адамдар, немесе біз шетелге барғанда бізге тамсана да, қызыға да қарайды. Өйткені сенің есімің Сұңқар. О үндестік бар, ың үндестік бар. Ондай үндестікті ешқандай ел айта алмайды. Сенің есімің Сымбат, сенің есімің Жақұт, Мөлдір, сенің есімің Айгүл, сенің есімің Мұрат, сенің есімің Берік, сенің есімің ерекше, қайталанбас, әлемде жоқ, жалғыз. Өзге ұлт емес, өзіміз айтамыз. Біздің көзіміз көп болған, европейске ұқсаған деп өзімізден қаштық. Әдемі қазақты көрсек, сен қазаққа ұқсамайсың деп айтамыз. Біздің түріміз Түркі қағанның түрі, біздің түріміз сақтардың түрі.